Тизден оян, орныңнан тұр, беті қолды жу. Бойға жинап күш, алдымен су іш. Жалқаулықты тастаймыз, жаттығуды бастаймыз. Сәлем, достар! Күнімізді шынығудан бастайық. Қане, сен де бізге қосыл, бірге шынығайық. Алдымен денемізді ұйқыдан оятып алайық. Ол үшін қолымызды жоғары көтеріп, бір орында секірейік. Міне былай. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Ал енді созылу жаттығуларын орындаймыз. Ол үшін қолымызды жоғары көтереміз, енді күн шуағын саламыз. Міне былай. Бір, екі, үш, төрт. Енді осы жаттығуды бірге жасап көрейік. Тамаша, енді негізгі жаттығуларға көшейік. Алдымен қолымызды жұдырықтап, алға созамыз және айналдырамыз. Міне былай. Бір, екі, үш, төрт. Артқа қарай. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығу, қолымызды екі жаққа созып, оңға, солға бұрыламыз. Міне былай. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жарайсыңдар, достар, енді аяққа арналған жаттығуларды қосамыз. Төрт рет отырып тұрамыз. Міне былай. Бір, екі, бір, екі. Енді осы үш жаттығуды үзбей жасап көрейік. Бір, екі, үш, төрт. Артқа қарай. Бір, екі, үш, төрт. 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 Жарайсыңдар, достар, бой жазып алсақ, миға қуат беретін пайдалы ас туралы ақпаратқа назар аударайық. Достар, көбіміз сүйіп жейтін грек жаңғағының пайдасын білесіңдер ме? Грек жаңғағы денсаулыққа өте пайдалы. Өзі кішкентай болса да, өте тойымды. Күніне 2-3 жаңғақ жеу мидың белсенділігін арттырады. Сондықтан, достар, емтихан кезінде немесе бақылау жұмысында грек жаңғағын жеуді ұмытпаймыз. Достар, шынықтық, енді билік. Би қимылдарын асықпай түсіндіріп өтемін. Бірінші қимыл, қолымызды белге қоямыз, кейін екі жаққа ашамыз, және қайтадан орнына қоямыз. Міне былай. Бір, екі, үш, төрт. Келесі қимыл, оң қолымызды созамыз, сол қолымызды тигіземіз. Міне былай. Бір, екі, енді керсінше. Бір, екі, бір, екі, бір, екі. Келесі қимыл, сол аяғымызды жаңға созып, қолымызбен түгендейміз. Бір, екі, үш, төрт. Керсінше. Бір, екі, үш, төрт. Соңғы қимыл, екі қолымызбен алға, артқа тербелеміз. Міне былай. Жарайсыңдар, достар, енді әуенге қосылып билейік. Yeah.
спорт залға барудың қажеті жоқ. Үйде ақ шынығуға болады. Келесі кездескенше сау болыңдар.